Бағлан, негізі бар ғой, сенің арқаң мына жер бар ғой, бауырдақ. Жоқ, әуелі Құдай, одан кейін мынаны қарашы, мына сен туралы елдер қандай жазып отыр. Қайта екеуміз бірігіп, ауызбіршілікпен, татулықпен негізі адам жеңіске жетеді. Бағлан аға. Ау, ау, ау. Жеңше. Қалайсың? Жақсы. Өткендегі ұрыстарыңыз күшті болды, адам көбейіп, елдің бәрі ұрыс болған жер осы жер ма деп Ыңғайсыз болды қызығып негізі, ыңғайсыз. қызығып келіп жатыр. Тура сондай бір ұрыс керек болып тұр тағы да ше. Сол мен су шашқанымнан ғой сол күшті болғаны. Иә, содан ба? Су шашқаннан дейді. Ей, ақ пен қара кітаптан келді оның бәрі. Ой, Иә, иә. айналайын, сен Кітаптан да кітабың болды. не қатысы бар бұл жерде? Ой, елдің бәрі күлді емес па әліппеден кейін мынау қыз кітап оқымапты. Ой, қойшы, сенің ақ пен қараң әліппеден қай жерге артық деп ойлап отырсың? Е, сен оқыған да жоқсың ғой. Немене оқиды екенмін оны О, мен? неменеге Маған су керегі шашып жоқ. жатсың? О, немене су сөйлеп Айналмашы бөтенге, өз өзіңе сүй.